Хабарымыз жалғастырамыз. Жаңаөзеннің тұрғындары үшін мал егін шаруашылығымен айналысуға зор мүмкіндік. Нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы арқылы 54 айға 6%-пен несие беріледі. Ең бастысы бизнесті ауылдық жерлерде өрбіту керек. Бұл бағдарламаға кімдер қатысалады, тиімділігі қандай, кәсіпкерлікпен айналысуға ниетті азаматтарға Маңғыстау облыстық ауыл шаруашылықты қаржылай қолдау қорының өкілдері мән-жайды жете түсіндірді. 6%-дық жеңілдетілген несие 3 пен 18 миллион теңге аралығында беріледі. Қажетті сомадан 2 есе артық кепілдік болу қажет. Бағдарлама мал, егін шаруашылығын дамытып, ауылдық жерлерде кәсіп ашуға бағытталған. Алған қаражатқа өзінің жеке басының қарызын өтеуге, бұрынғы алған несиелерін төлеуге болмайды. Сондай-ақ кәсіпкер міндетті түрде тұрақты жұмыс көзін ашуы шарт. Мемлекетті қолдау шарасына жұмыссыз немесе шағын бизнесі бар зейнет жасына дейінгі азаматтар ғана қатысады. Жағалы кейім тігеу, тон тігеу, былғары өңдеу, аяқ кейім тігеу едім негізгі мақсатымыз. Кепілдікке қойылатын жер үйлеріміз бар, кәдімгі үлкен жоспармен салынған үйлер тек жаңа қазіргі кезде біздің зейнетке шыққанымыз кедергі келтіріп тұр. Бағдарлама бойынша Жаңаөзенге биылға бөлінген 20 миллион теңге толықтай игерілген. Енді келесі жылы несие алуға ниетті азаматтардың тізімі жасақталуда. Әзірше 100-ден астам жеке кәсіпкер мен 30-ға жуық жұмыссыз азамат үмітті. Бизнес жоспар жасақтай алмай немесе қандай да бір кедергілер болса, Атамекен кәсіпкерлік палатасында тегін қызмет көрсетіледі. Жұмыспен қамту орталыққа көп зейнет жасындағы азаматтарымыз хабарласып жатыр, өзіміздің жеке кәсіп ашқымыз келеді деп. Жалпы нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарлама аясында зейнет жасына жеткен азаматтар бізде несиелер берілмейді. Дегенмен осы кепілдігім бар, жерім бар деген зейнеткерлерім, жасымыздағы азаматтар даму қорына хабарласып, сол несиені, сол пайыздағы, сол мөлшерінде беруге үлкен үлесін қосып жатыр. Нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамытудың 2017-2021 жылдарға арналған бағдарламасы негізінде кәсіпкер жалдаған адамдарының жалақысын жұмыспен қамту орталығы субсидиясымен толықтыра алады. Қазіргі уақытта Жаңаөзенде 8000-нан астам жеке кәсіпкер, 21 мыңға жуық тұрғынды жұмыспен қамтып отыр. Сәуле Жолманбетқызы, Қаршығабай Төре, Айна ақпарат.